18 жастағы Данияр Шаяхметов велоспортпен 6 жылдан бері шұғылданып келеді. Осы аралықта көптеген жетістікке жетіп үлгерген. Спортшы әлем чемпионатында Керен бағдарламасы бойынша сынға түсті. Ол жеңімпаздан 0-26 секундқа ғана қалып қойған. Впечатление отличное. Мен олимпиадада жүлде алғаныма өте қуаныштымын. Қолымнан келгенше тырыстым. Қарсыластарымның барлығы өте мықты болды. Жалпы мен сынға түскен кезеңге барлығы 30-дан астам велоспортшы қатысты. Облыс әкімінің орынбасары Қанат Түзелбаев спортшыны жүлдесімен құттықтады. Оған сәттілік тілеп, бұдан да биік белестерге жететініне сенімді екенін айтты. Қазіргі таңда облысымызда спортқа көп көңіл бөліп жатыр. Жастарымыздың жоғары нәтиже көрсетіп жатқаны бізді қуантады. Данияр, Александр Винокуров, Алексей Луценко секілді мықты спортшылардың жолын жалғастырады деп сенемін. Данияр Шаяхметовке тек қана сәттілік тілеймін. Айта кетейік, велоспорттан жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионаты Қытайда өтті. Оған әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған 200-ге жуық велошабандоз қатысты. Аслури Абдулла, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.